Майнкрафт, бірақ мен сындырған блоктардан рандомный заттар түседі. Достар, бұл видеоны соңына дейін қарап, арнаға жазылып, қолдап кетіңіздер. Мен сіздер үшін тырыстым және бұл видеоға лайктарды басып кетіңдер. Ал біз видеоға қарай кеттік. Йоу, барлықтарына сәлем, достар, сіздер, қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода өте кереметтей видео болмақ. Бағана айтқанымдай, достар, бұл видеоға лайктарына басып, арнаға жазылыңдар. Сіздерден обязательно қолдау күтемін және де ұстап отқан Рамадан мүбәрак, ұстап отқан оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Ал енді біз видеоға қарай кеттік. Өте лайк басыңдар осы видеоға, 50 лайк. Так, біз картамызды аштық. Оппа. Так, маған осындай кітап берді. Мынаны бірдеңеден бірдеңе сындырып алып алдым, білмеймін не екенін. Мына земляны бірінші сындырып қояйық. Оппа, мынау не? Так, мынау дельфин дейді ғой, иә, ой. Так, мынаны сындырсаң не болады екен? Оппа. Так, ой, қате жоқ нәрсе. Ладно, осындай видео, короче, түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Мына дельфин суға шығару керек бізге. Дельфин, сен суға шығу керексің. Опа, все. Так, біз мына ағашты сындыруымыз керек бізге. Так, ағаш сын, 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 сын. Так, оппа, мынаған мынандай мұз берді. Так, осыны қай жерге қоямыз? Осы жерге қояйық та сындырайық. Не береді екен? Оппа, маған мынандай берді. Мынау, по идее, судың бір моб, әйтеуір судың астында жүретін сияқты, по идее, білмеймін. О, ой, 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 кешір, кешір. Ема, ема, о. Ё-моё, анау маған медленс па бірдеңе беріп жіберді, короче, сындыра алмаймын, мынаны қараңдар. Е-май, мынау қарапайым бір талды бір сындыра алмай жатырмын, мынаны қараңыздар. Қазір осы аяқталсын, сосын видеоны жалғастыратын боламын. 2 hours later. Ё-моё, мен әлі жүрмін. Не выживать етпей дұрыстап, бізге выживать ету керек. Оппа, мынау нелерді сындырсам, маған железо береді екен. Мынау шөптерді сындырсам, оппа, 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 өте керемет, иә. Өте керемет, өте керемет, өте керемет, өте керемет. Осындай жинап алуға болады, бірақ бізге верстак жоқ. Бізге бірінші бір ағаш тауып алу керек, выживать ететін, бірақ қай блокты сындырсаң ағаш беретінін білмеймін. Так, оппа, мынау жерде не, тауық, сәлем алейкум. Так, достар, бұл видео ұнаса, лайк басып, арнаға жазылыңдар, қолдау күтемін сіздерден. Екінші арнаға, Инстаграмға тіркеліп кетіңдер. Және де Казорда мүшелері описанияда болады. Балдар, тіркеліп кетіңдер, иә. Так, мына жерде тамақтарды алып алатын боламыз, иә. Опа, менің жаман қарным ашықты. Ема, опа, мынаны енді сындырсам не бере ма, не, арбуз. Так, опа, арбуз жейміз. Опа, есік. Есік, есік, есік. Так, есікті не істесек, не береді екен, көрейікші. Ағаш берсе екен, по-братски ағаш маған өте қатты керек, верстак бірдеңелер жасауыма. По-братски, по-братски. Шлем берген. Ладно, бәрі бар. Опа, мен какой-то бір құмды сындырып едім, осындай берді. Осыны сындырып қарайтын боламыз. Нормально болады деген ойдамын, нормально зат түссе екен деп ойлаймын. Не берді мынау, не? Так, мынау не? О, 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 кешіре ма, мынау не мобтар түсе береді, жаман мобтар. Е-май. Достар, байқайсыздар ма, мен осы әр видеомда осы мародерлардың үйлері пайда бола береді екен. Иә. Және де мен дейтін әлі, в общем, бір жаққа қарай келдім, не қайда келгенімді білмеймін, қарным аш, блоктарды сындырып, бір қатты жоқ блоктар, әлі дұрыс деревня тапты, деревня, ағаш таппадым. Иә, мына қарбыз сындырсам, есік, есік сындырсам, шлям баяғы сондай. Иә, мына мен қажет жоқ деп ойлаймын, бірақ сындырып көрейік, басқа броня берсе, вообще кайф кетеді, или ағаш берсе. Пока шлем. Ладно. Опа, достар, мына тас сындырып көрейік, не береді екен. Опа, так. Ой. Так, мынаны сындырып көрейік, онда не береді екен. Нормально нәрсе берсе екен. Ой, ема. Мынау не, мынау медведь. О, мынау аю. Осы жерге шығарайыншы бір жерге. Тиіспейді деген ойдамын. О, ағаю, салам алейкум, ой, мынау тиісе ма маған? Тиіспей ма? Опа, гүлді сындырдым және маған осындай магнит берді. Так, мынаны сындырып қарайын. Нормально нәрсе берші. По-братски. По-братски. О, шошқа жағалас па маған. Өлтіріп қоямын қазір. Давайте. Ладно, нормально нәрсе берсе екен. По-братски. Так. Ой. Бітті, аға, тағы. Ой, шығатын жағы аяқпын. О, ит красавчик, красавчик сонау. Так, мынаны осы жүнді сындырсақ не береді екен? По-братски ағаш беш. Ой. Бітті, аға, тағы. Ой. Шығатын жағы аяқпын. Опа, айтып бүйтіп деревня тауып алдым. Үйлер, жителдердің. Так, сосын мен мынандай заттарды алып алдым. Бірде блоктарды сындырып білмеймін, қай блоктар екенін, әйтеуір ағаш таппадым. Так, мына блокты сындырсам не береді екен? Қазір көреміз. Осы блоктың сындырып ағаш беші по-братски. Родной мой дорогой, по-братски. Ой, опа, сундук, мынау не? Эндермен сандук, короче, білмеймін қандай сандук екенін. Айтам. Так, по-братски. Е, мам, мынау сынып болмайды ғой. Ой, мә, мынау қашан сынып болады? 2 hours later. Мынаны сындырып жатқанымызға бір шама болды, ема кеш болды ғой, уже нормальный нәрсе берсе екен. Так, опа. Опа, не берді? Так, уже қараңыздар, кеш болып кетті ғой, мынау не? Так, мынау не екен, көрейік. Франк диск. Ой! Ой, б жағаяқпын. Е, ма күйдірді ғой, так, мынаны сындырсаң не берді екен? Е, ма, о дегенде, е, өзім, менің шлемім бар ғой. Ладно, мынау. Так, мынау мен мынаны сындырып көрейік, енді нормальный нәрсе берсе екен деп ойлаймын. Так, не береді? Тфу, ё-моё, мынау не? Так, мынаны сындырсаң не береді екен? Так, мынаның ішінде, опа, шалбар как раз керек деп ойлаймын. Так, мынау алып алайыншы, бағана мынаны неден алып алдым, бір песоктан бірдеңе жасап алдым, әйтеуір білмеймін не жасап алғанымды, углдан ба білмеймін. Так, опа, е, мына сандық сындырсам арбуз береді, о, кайф, қарным ашса жеймін. Ладно, так, мына басқаларын сындырсаң, не, мынаны сындырсаң не береді екен? Бір нормальный нәрсе берші, по-братски, родной мой. Моб бермеші әйтеуір, моб бермеші. Моб бермеші әйтеуір. Так, мынаны сындырсаң не береді екен? Мынада моб берсе бар ғой. Мә, ше, не істерімді білмеймін. Моб бермеші. Не береді? Опа, грибок осын сындырып қарайықшы не береді екен. Опа, керка берді. Болды, болды, мынау жақсы енді. Енді осындай жақсы заттар түсе берсе екен деп ойлаймын. Так, мынау не? Так, ладно, жақсы. Бізге тағы бір нәрселер алып алу керек. Опа, мынаның ішінде не бар? Қатысы жоқ заттар сияқты. По идее ше. Білмеймін, қазір көреміз. Так. Ой. Так, мынаны, мынаны, мына заттар. Опа, өзімнің киркам бар екен ғой менің. Қазір киркамен бүйтіп сындырып көрейік, не береді екен. О, ағаш берді бір. Так, есікті сындырсам, мына есік сындырсам, ағаш беретін шығар. Ладно. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Осы лайк басып, арна жазылыңдар. Сіздерден обязательно қолдау күтемін. Мынадан ештеңе қатты жоқ нәрсе шықса, видео аяқтаймын. Давайте.